Елімізде 4 миллионнан астам жылқы бар. Қазір оның санынан сапасы маңыздырақ. Ауыл шаруашылық мамандары осылай дейді. Президент тапсырмасын орай, Ақтөбеде жылқы шаруашылығы және жемшөп өндіру ғылыми зерттеу институты құрылды. Осылайша жергілікті Қостанай, Адай және Соғымға арналған мұғалжар жәбе көшім тұқымда жылқы санын көбейтпек. Сонымен қатар асыл тұқымды малдың сапасын жақсартып, шаруашылықты белсенді дамытып, ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуге және отандық тұқымды сыртқы нарыққа шығару көзделіп отыр. Алдағы 5 жылда асыл тұқымды жылқы санын 6-7% арттыру жоспарда бар. 25 жылдан бастап біздер осы үлкен іске кірісетін деп жатырық. Бүкіл Қазақстандағы ғалымдардың бәрін басын осы жерге бір жерге қосып, жергілікті жылқы бағып отқан үлкен шаруашылықтарда барып солар зерттейміз.